Жақында Қобданың қоңыр желі деген атаумен Қобда бетіндегі қаламгерлердің екі томдық антологиясы жарық көрді. Тарихшы, ақыны шежеші, өлкетанушы Сұраған Рахметұлының құрастыруымен шыққан қос томдықтың поэзия кітабына 84 ақының шығармасы, проза кітабына 36 қаламгердің туындысы топтастырылды. Кеше Қазақстан Республикасы ұлттық кітапханасында антологияның таныстырылымы өтті. Мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен өткен кітаптың таныстырылымына бірқатар қаламгерлер мен антологияға шығармалары кірген авторлар қатысты. Антологияға шақырылған үлкен әдебиет бұл шетін жүрген қазақтардың қара шаңыраққа ұсынып отырған шоғыры деп есептеуге болады. Ұлан Батырда таныстырылымын өткіздік. Баян өлгейде қазақтар тұратын өлкеде таныстырылымын өткіздік. Жалпы антология өте сәтті шықты деп ойлаймын. Алматыда өтеді бір таныстырылымы. Және де шеттегі бір неше облыстарға өткіземіз бе деген ойымыз бар.